Бұл уақытта елімізге тағы да хакерлік шабуыл жасалды. Интернеттің шетелдік сегменті мемлекеттік және квази-мемлекеттік секторлар ресурстарын нысана қалған. Яғни хакерлер DDoS бағдарламасының әрекетімен электронды үкімет порталына зиян келтірді. Ақпаратта мемлекеттік техникалық қызмет мекемесі ресми растады. Белгілі болғандай, мемлекеттік сектордың интернет ресурстарына жасалған хакерлік шабуыл әлемнің 48 еліндегі 550-ден астам IP мекенжайы бойынша жүргізілген. Қазіргі уақытта шабуылдың ресурстарға әсерін азайту және оны толығымен оқшаулау бойынша шаралар қабылдануда. Жалпы соңғы 3 жылда кибер қалқан жобасына 28 миллиард теңге бөлінген. Бұл туралы біздің арна тілшілеріне цифрлық даму инновациялар және аэроғарыш өнеркәсібі министрлігінің баспасөз қызметіндегілер хабарлады. Оның қайда қалай жұмсалғаны туралы ақпаратты жауапты министрлік кешке дейін жіберуге уәде берді. Айта кетейін, кибер қалқан интернет желісіндегі қауіпсіздікті қамтамасыз ететін мемлекеттік тұжырымдама. Ол осыдан 3 жыл бұрын іске қосылған. Соңғы кездері кибер шабуылдар саны тым көбейген. Мысалы, былтырғы жылы 21 мыңнан астам тіркеліпті. Көбінесе компьютерлік желілерді қашықтан басқару арқылы желіге вирус кіргізген ботнеттер арқылы таралады екен. 28 миллиард теңге елімізде кибер қауіпсіздік үшін бөлінген бұл қаржы жеткілікті ме? Неге соңғы жылдары кибер шабуылдары жиі жасалып жүр? Бұл мәселелердің жауабын дәл қазір кибер шабуылдарды тергеу және сараптау орталығының сарапшысы Ернат Атанбаевтан білеміз. Ол бізбен Skype арқылы байланыста. Сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Елімізде кибер қауіпсіздік үшін 28 миллиард теңге бөлінген екен бұл 3 жылға. Бұл қаржы кибер қауіпсіздікті барынша сақтау үшін жеткілікті ме? Оны дәл қазір жеткілікті немесе жеткілікті емес деп нақты айта алмаймын. Бірақ та бұл және кибершет бағдарламамызға үлкен үлесін тигізіп, көптеген шараларды орнатып жұмыс істеуде. Енді бүгін ғана белгілі болған ақпарат электронды үкімет порталына тағы да шабуыл жасалыпты, зиян келген екен. Оған не себеп? Жалпы бұл біреулердің қасақана жасап отырған әрекет емес пе? Қалай ойлайсыз? Бұнда себебі әртүрлі болуы мүмкін. Біреу иә қасақана істеуі мүмкін, заказнау дейді. Біреу может просто игрался, ойнап. Бірақ та егер бұға қарасақ, осы DDoS атакаға қарағанда жүрген істен шығару бұған заумышлықтың хакердің бізде көптеген қаражаты кетуі мүмкін. Өйткені айта кеткендей 550-дей IP адрес тіркелді деген кезде оның бәрін тіркеу үшін немесе де Darknet дейміз сол жерден заказ беру үшін оған да қаражат керек. Оған Қазақстаннан біреу істеудің ешқандай шаруасы жоқ деп ойлаймын. Бірақ енді мынандай жағдай болуы мүмкін бе? Мысалы, кибер қауіпсіздікті қамтамасыз ету үшін қаржыны енді көптеп бөлгізу керек. Ол үшін қасақана кибер шабуылдар жасалуы мүмкін бе? Қазір нақты айтуға келмейді, бірақ мүмкін. Оны жәнегі сумамызды жете ма жетпей ме деген үшін оған толықтай анализ жасап барлығын қарап тексеру керек оның барлығын. Бірақ ондай жағдайлар болуы мүмкін, иә? Иә, болуы мүмкін. Жалпы біздің елімізде осы кибер қауіпсіздік қаншалықты қамтамасыз етілген? Жеткілікті деңгейде ме? Оны және нақты айтуға келмейді, өйткені кибер шабуылдар күнделікті дамып келе жатыр. Күн сайын жаңадан бағдарламалар шыққан сайын кибер шабуылдар және хакерлерді дамып орнынан даны дейміз, соны ұрлау мүмкін, одан кейін басқа жақта сатуы мысалға Darknet дейміз сол жақта және GFS қалдыру мысалға заказной да болуы мүмкін. Түсінікті. Енді бағанағыда айтып өттім ғой, электронды үкімет порталына шабуыл жасалып зиян келген деп. Ондағы мақсат енді тағы да ақпараттарды алу болған шығар, иә? Сіздер осындай шабуылдарды сараптайсыздар ма? Егер біздің қолымызға түссе, иә, сараптаймыз. Бұл мүмкін обманный ход дейміз,
мысалы, отвлекающий маневр соғуы мүмкін. Жалпы қай салаларға шабуыл жиі жасалады? Бұнда нақты айта аламыз. Ол көбінесе мемлекеттік органдардың ресурстарына шабуыл көп жасалады. Түсінікті. Түсінікті, рахмет жауабыңызға, біраз техникалық ақаулар бар сияқты. Аман болыңыз. Yeah.